Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Бүгінгі сабағымызда бір логикалық есепті қарастыратын боламыз. Дәлірек айтқанда, бүгінгі сабағымыз тиынға қатысты нөмірі бірінші есеп деп аталады. Есептің шартын оқиық. Сыртқы түрлері бірдей үш тиын бар. Олардың дәл біреуі жалған, шын тиындардың салмақтары өзара тең. Жалған тиын салмағы шын тиын салмағынан жеңіл. Дірсіз екі табақ таразы көмегімен ең аз дегенде неше рет өлшеу арқылы жалған тиынды табуға болады. Сонымен есептің шартын талдап көрейік. Сыртқы пішіні бірдей үш тиын бар, яғни өлшемдері, түстері бірдей деген сөз. Және олардың біреуі жалған екендігі белгілі, яғни біреуі жалған, ал екеуі шын тиындар. Шын тиындардың салмақтары өзара тең, және жалған тиын салмағы шын тиынның салмағынан жеңіл. Гірсіз екі табақты таразы көмегімен ең аз дегенде неше рет өлшеу арқылы жалған тиынды табуға болады. Гірсіз екі табақ таразы дегеніміз өлшем бірлігі жоқ. Екі табақтан тұратын, екі бөліктен тұратын таразы. Қазір оның сызбасын сызып көрейік. Міне мынандай сызба болады. Мынандай таразы. Үш тиын берілген, сыртқы пішіндері бірдей, біреуі жалған, екеуі шын, және жалған тиын шын тиыннан жеңіл. Ең кем дегенде неше рет өлшеп жалған тиынды табуға болады. Бірақ рет өлшеу жеткілікті екен. Біз таразының екі жағына бір-бір монетадан саламыз. Сол жағына бір монета, оң жағына бір монета. Екі жағдай бар. Бірінші жағдай, екеуі тең болуы мүмкін. Екеуі тең болса, онда таразыға тартылмаған үшінші монета бұл жалған монета болады. Яғни, кез келген екеуін өлшейміз, егер екеуі салмақта тең болатын болса, яғни таразының көрсеткіші бірдей болатын болса, онда таразыға салынбаған үшінші монета жалған деген сөз. Енді екінші жағдай, біз тағы да кез келген екеуін таразыға салған уақытта біреуі жоғары көтеріліп, бір жағы төмен түсетін болса, мысалы мына суреттегідей. Мына жерде үшінші монета қалды. Мына қараңыздар, бір жағы басып кетті. Онда басып кеткен жағы ауыр, көтерілген жағы жеңіл болып тұр. Яғни мынау шын монета, шын тиын, ал мынау жалған тиын, жалған монета. Мынау шын тиын болады. Шын тиын, шын монета. Сонымен бір рет өлшеу жеткілікті екен. Тағы да қайталаймыз, біз үш тиынның кез келген екеуін таразыға саламыз. Екі жағдай болуы мүмкін. Таразының екі жағы деңгейі бірдей болуы мүмкін, немесе бір жағы басып кетуі мүмкін. Егер екі жағы бірдей болса, онда таразыға салынған екі тиынның салмақтары бірдей деген сөз, олай болса таразыға салынбаған үшінші монета жалған деген сөз. Ал егер кез келген екі монетаны алып бір-бірден екі жағын салған уақытта таразының бір жағы басып кетсе, онда төмен басылған жағы шын тиын болып тұр, ал жоғарғы жаққа көтерілгені жалған тиын болды. Олай болса үшінші таразыға тартылмаған тиын шын тиын болды. Бұнда да жоғары көтерілген жағы бізде жалған тиын болады, себебі оның салмағы жеңіл. Бұл жағдайда да бір рет таразыға тарту жеткілікті екен. Сонымен бұл есептің жауабы бір рет таразыға өлшеу жеткілікті екен. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта бір логикалық есепті толығымен шештік. Сіздерге түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Бұл есепті мұқият түсінуге тырысыңыздар, себебі осы тақырыпқа қатысты бірнеше есептер бар. Оларды шығаруды үйрену үшін, немесе шығару жолын түсіну үшін осы есепті жақсы білген дұрыс. Егер сұрақтарыңыз болса, бейнероликтің астындағы комментарийге жазыңыздар. Мен әр сұраққа ұсыныс пікірге уақытылы және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.